Сізді шошытқан, елді дүр сілкіндірген Салтанат Нүкенованың қазасын естімеген жан қалмады. Қанды оқиға, ауыр сот, қоғамда қызу талқы. Ал енді ел күтпеген шешім шықты. Күдіктілердің бірі Бишімбаевтың туысы бостандыққа мерзімінен бұрын шығады. Бұл қалай мүмкін болды? Әділдік қайда қалды? Бүгін біз осы сұрақтарға жауап іздейміз. 2024 жылдың 13 мамырында Степногорск қаласының соты Бақытжан Байжановты қылмыстық кодекстің 432 бабы бойынша 4 жылға бас бостандығынан айырған. Байжанов Салтанат Нүкенованың өліміне байланысты іске тартылған. Қоғамдық резонанс тудырған бұл іске байланысты тергеу, сот процесі және шешім көпшіліктің назарында болғаны белгілі. Дегенмен осы аптаның басты жаңалығы Байжановтың сотқа рақымшылық жасау туралы өтініш беруі. Сот оның өтінішін қарап шешім қабылдады. Байжанов мерзімінен бұрын босатылады. Бұл жаңалық қоғамда екі-үшті реакция туғызды. Біреулер заң бәріне ортақ. Бір қызығы, бұл рақымшылық Қазақстан Конституциясының 30 жылдығына байланысты жарияланған жалпы рақымшылық аясында мүмкін болып отыр. Бірақ сұрақ көп. Шынымен ол рақымшылыққа лайықты ма еді? Салтанаттың артында қалған отбасы, туыстары не дейді? Қоғам әділеттілікке сенуден қалмай ма? Бұл жағдай Қазақстандағы сот жүйесінің ашықтығы мен сенімділігіне тағы бір сын болып отыр. Егер қоғамда осындай ауыр істерде сотталғандар оңай босап жатса, онда заң кім үшін жұмыс істейді деген орынды сұрақ туады. Бишімбаев ісі, Байжановтың бостандыққа шығуы тек бір адамның тағдыры ғана емес. Бұл елдегі әділеттілікке деген сенімнің сынағы. Ал сіз не ойлайсыз? Комментарийге жазыңыз. Жазылып қолдау білдіріңіз, біз ел үшін маңызды жаңалықтарды бірге саралайық.